жиналған көпшілік биік қойған жанынан ұлмарын қатал сынға сынаған әр адам шын жүйрікке мың болмайды. Ақылы озық біреуге күн болмайды. Ұлдарды өзге елге құл болмайды. Айдылғазы алқасы армысыздар, бейне бір жуын-тұғын қармысыздар. Ұлдарға әділ баға беретұғын, әділеттен жаралған жамбысыздар. Есімім Ерасыл болады сұрасаңыз, руым тана жиен беттен болған бір атамыз. Әкем ата Асылбек Асқартауын пана беріп өсірген 100 жасаңыз. Анамның аты Раушан, жүзіңізден төгілмеген күннің нұры. Атыңызға кір келтірмей өтем сіздің мойнымнан түсер ме екен перзент жүгі. Ұстазым Рыскүл аялы адам, біздерден бар білгенін аямаған. Осындай ұстаздардың арқасында көпшіліктің көңілі тоярмаған. Ой жайында айтып не қылайын, өнер мен одамда тән қылайын. Кішіге үлгі, үлкенге өнеге боп, сахнаның төрін саңғырайын. Aşağımış mikrofon. Osman abi. Mikrofon yıkırsa aşağı şiş. Бұл балауны біз бірінші майын салып, етін қуырып аламыз. Содан кейін пиязын қуырамыз. Пияз кішкене қуырылғаннан кейін ішіне етін салып кішкене араластырамыз. Содан кейін күрішті алып 3-4 мәрте жуып саламыз. Жуып күрішті еттің қасына саламыз. Салғаннан кейін ішіне сәбіз және дәмдеуіштерін саламыз. Солай біз бетін жауып 45 минутқа пісіреміз. Және де пісіп жатқан кезде 30 минут бетін ашпаймыз. Мафу. Мама. Кім Данияр? 1, 2, 3. Ей, Данияр, Ой, Ерасыл болып кетеді. Екеуі де мықты екен. Әлде.